Алматы облысында 31 жастағы адамды өлтірген күдікті бір аптадан соң ұсталды. Ол қайтыс болған азаматтың моншасын салуға көмектескен Еңбекші Қазақ ауданының тұрғыны болып шықты. Оқиға құрылыс басында болған, тексеру кезінде мәйіт бетондардың арасынан табылды. 31 жастағы қылмыскер Түркістан облысы аумағында жасырынғанмен полицейлердің қолына түсіп Алматы облысына жеткізілді. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті Еңбекші Қазақ ауданының уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Алматы облысының Қарасай ауданында 4 жеңіл көлік соқтығысты, салдарынан бір адам қайтыс болып, тағы 2 жолаушы ауыр жарақат алды. Облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, оқыс оқиға Алматы Бішкек тасжолының 27-ші шақырымында болған. Зардап шеккендер қалалық ауруханада жатыр. Маңғыстаулық полицей өзіне ескерту жасаған азаматтың ұялы телефонын тартып алды. Оқиға Мұнайлы ауданы Көктем шағын ауданындағы аялдама жанында болған. Жол патрульдік полициясының көлігі арнайы жарық беру құралын қоспай, жаяу жүргінші жолағына тым жақын тұр. Осылайша адамдардың өміріне қауіп төндіріп тұрғанын неге ескермейді, дейді бейнеролик авторы. Дегенмен тәртіп сақшылары оның ескертуіне құлақ аспай, қызметтік куәлігін сұраған адамның ұялы телефонын күштеп тартып алыпты. Алайда аздан соң қайтарып берген. Қазіргі таңда дөрекілік танытқан полицейге қатысты қызметтік тергеу жүргізілуде. Ақтауда жеңіл көлік адам қағып кетті. Оқыс оқиға кешкі мезгілде 19-шы шағын аудандағы Ақбөкен сауда орталығының алдында болды. Күшті соққыдан ер адам жаяу жүргінші жолағынан бірнеше метр жерге ұшып кеткен. Шақыртылған жедел жәрдем көлігі зардап шеккен адамды облыстық ауруханаға жеткізді. Тәртіп сақшылары осы оқиға бойынша тергеу жұмыстарын бастады. Шығыс Қазақстанда соғым маусымы қызып тұрған шақта қорадан мал ұрлаған ұрылар қолға түсті. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, бірнеше күн бұрын тәртіп сақшылары Тарбағатай ауданы Маңырақ ауылының тұсынан өтіп бара жатқан жүк көлігін тоқтатып тексерген. Белгілі болғандай, оған 27 бас ірі қара тиелген. Ешбір құжаты жоқ мал сол маңдағы қыстаудың жайылымынан ұрланған болып шықты. Мал иесі келтірілген шығын көлемін 8 миллион теңгеге бағалап отыр. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы, 4-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Өзгеде жаңалықтармен жалғастырайық. Нұрлы жер бағдарламасы сәтті жүзеге асырып жатқан аймақтың бірі Қызылорда облысы. Биыл аталған бағдарлама аясында өңірге 14 миллиард теңге қаржы бөлінді. 6,5 миллиардты инженерлік инфрақұрылымдық жобаларға жұмсалса, қалған қыруар қаражатқа тұрғын үйлер салынып жатыр. Нұрлы жер арқылы пәтерлі болудың жолы қандай? Қамбар Бекенов тарқатады. 4 баланың анасы Гүлзира Сексенбаева енді баспана жайына алаңдамайды. Мемлекеттік мекемеде әлеуметтік тәлімгер болып жұмыс істейтін ол тұрғын үй кезегінде 6 жыл тұрды. Дегенмен мемлекеттік бағдарлама аясында бас тарманы орындалды. Жеңілдетілген пайызбен несиеге 2 бөлмелі пәтер алды. Бұрын үйім жоқ кезде мен үй жалдап тұрғанмын. Қазір енді өзіме тиімді аймай төлеп тұрамын. 20 жыл болғанмен 20 жыл қазір өтеді кетеді. Құдайға шүкір, жаман емеспіз. Өзімізге құтты үй болып жатыр. Жыл басынан бері Нұрлы жер бағдарламасы аясында 1747 пәтерлік 69 көпқабатты үйдің құрылысы басталды. Оның 21-і жеке компаниялардың өз қаражаты есебінен салынып жатыр. Сол жағдайда бүгінгі 14 үйдің құрылыстарын аяқтап жатырмыз. 5 тұрғын үй Байқоңыр қаласына соғылып жатыр. Қазалы ауданының Әйтеке би кентінде 6 үй, Тереңөзек кентінде 2 тұрғын үй. Кезекте тұрғандар саны облысымыздың орталығының өзінде 13 мың адам. Сондықтан осы бағдарлама қосымша ретінде орда тұрғын үймен қамтамасыз ету жол картасы дайындалды. Орда тұрғын үй құрылысының жол картасы шеңберінде алғашқы жарнасыз несиеге пәтер сатып алуға жол ашылады. Мұндай тұрғын үй сертификаттарын беру ұстаздар, дәрігерлер, полицейлер үшін ипотеканың қолжетімділігін арттыра түседі. Республика бойынша ең арзан баспана қызылордалықтарға ұсынылып отыр. Сырдарияның сол жағалауынан салынған тұрғын үйлердің шаршы метрі 120 мың теңге шамасында. Жаңа үйлердің жалпы құны 15 миллион теңгеден аспайды. Бұл ретте бастапқы жарна көлемі жергілікті әкімдік тарапынан субсидияланады. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, хабар 24.
Елімізде ағза алмастыруға мұқтаж науқастардың саны қанша? Отбасы академиялық жобасының қоғамдағы алар орнығандай. Тақырыпты баспасөз беттерін парақтап шыққан тілшіміз Қарлығаш Қасиетова жалғастырады. Қарлығаш, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң. Рахмет, Жанар. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Баспасөз беттерінде жарияланған өзекті деген мәселелермен бірер секундтардан соң таныс боласыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Ресми дерекке сүйенсек, елімізде 3000-дай адам бүйрек трансплантациясына мұқтаж болса, бауыр алмастыруды қажет ететін пациенттердің саны 1000-ға жуықтайды. Егемен Қазақстан газеті Қазақстанда жылына 1 миллион адамға бір ғана донор табылады екен деп жазады. Оның көбі туыстық донор. Астанада өткен халықаралық конференцияға қатысқан ақ қалаттылар қазақстандықтардың мәйіттік донорға көп келісім бермейтінін айтқан. Яғни онкология және трансплантология ұлттық ғылыми орталығында жыл басынан бері жасалған 36 бүйрек трансплантациясының жетеуі ғана мәйіттік донорды пайдаланған. Елімізде мәйіттік донорды пайдалану дамыған мемлекеттермен салыстырғанда әлдеқайда төмен деңгейде. Бізде мәйіттік органдар жетіспейді. Өйткені менталитетке халықтың келіспеуіне байланысты елімізде жылына 1 миллион адамға бір ғана донор шығып жатады. Еуропаның дамыған елдерінде 1 миллион адамға 30-40 ағзалық трансплантация жасалады. Сондықтан біз көбінесе туыстық трансплантация жасауға мәжбүр боламыз. Мысалы, туысының екі бүйрегінің біреуін немесе бауырының жартысын алып саламыз. Кейде донорлардың денсаулығына байланысты кері көрсеткіштер болады. Өйткені донор 100% дені сау адам болу керек. Сондай-ақ бір бүйрегі немесе бауырдың жартысын алғанда ағзасына ешқандай зақым келмейтініне көз жеткізуіміз тиіс. Сондықтан трансплантация аз жасалынады. Жиында сөз болған өзекті мәселенің бірі осы донор тапшылығы. Бұған дейін сөз етілген жүрек трансплантациясындағы донор тапшылығы бүйрек пен бауырды ауыстыруда да кездесіп жатады делінген мақалада. Соған қарамастан, онкология және трансплантология ұлттық ғылыми орталығы 10 жыл ішінде 5 ірі ғылыми жобаны жүзеге асырып, 374 инновациялық технологияны енгізген. 100 донордың 30%-ның ғана ағзасы донор болуға жарамды. Оған бірінші кезекте адамдарда жиі кездесетін инфекциялық аурулар себеп болса, екіншіден жасы ұлғайған кісінің ағза қызметін нашарлайды. Донорлық бойынша көптеген жұмыстар атқарылды. Ең алдымен заң қабылданды. Науқас тірі кезінде ағзасын донорлыққа беру бермеу бойынша көз қарасын білдірмесе, онда ол көз жұмғаннан кейін дәрігерлер ағзасын алып донорлыққа пайдалана алады. Ағзасын донорлыққа беруге келісетін адамдардың да қатары молайып келеді. Мысалы, былтыр 22 адам келісім берсе, биыл бұл көрсеткіш 32-ге жетті. Бірақ ол аз. Хабарымыз жалғастырамыз. Албатыс Қазақстан медиация және келіссөздер процесі орталығы өңірдің қоғамдық шараларына белсене атсалысып, медиация рәсімін жүргізуде өз үлесін қосып отыр деп жазады Ақтөбе газеті. 2013 жылы құрылған ұйым осы жылдар аралығында түрлі жобаларды жүзеге асырыпты. Бүгінде отбасы академиясы жобасы аясында жұмыс жасап жатыр. 2016 жылдан бастап бақылағанымызда қалада отбасылық жанжалдар кесірінен әрбір үшінші отбасы ажырасып жатты. Ал 2017 жылы бұл көрсеткіштің тіпті көбейіп кеткенін байқаған біз бейжай қарап отыра алмадық. Сол кезден бастап жаңадан отбасын көтерген жас жұбайлармен өз жұмысымызды бастадық. Кейін қала әкімінің қолдауымен қалалық ахат бөлімінен біздің мамандарға арнайы орындар алып, сол жерде түрлі кездесулер мен сөйлесулер ұйымдастырдық. Жоба аясында тек ажырасу туралы шешімге келген отбасылармен ғана емес, жаңадан үй болған жас жұбайлармен де түрлі ақпараттық кездесулер ұйымдастырылады екен. Тәжірибелі психологтар да жұмыс істейді. Нәтижесінде жастар арасындағы ажырасу 12%-ға азайыпты. Орталық басшысы Әлия Құртаева мұны үлкен жетістік екенін атап өткен.
Ал қазіргі қоғамда зейнетке шыққан қарттардың көбі уақытын үйде өткізіп, шүркелесетін жан таппайды деп жазады Сарыарқа Самалы газеті. Ал Павлодарда жалғыздықтан жабырқап, денсаулықтары сыр берген қарияларға арналған шипажай жұмыс істейді. Шипажайда айына 110 адамға түрлі емшара сауықтыру процедуралары жасалады. Әр қария 12 күн тынығады. Былтыр 42-ден жыл соңына дейін 440 азамат оңалту қызметмен қамтылса, бұл 1320 адамды қабылдау көзделген. Шипажайда демалушылардың жайлылығы мен оңалуы үшін әлеметтік қызметтің төрт түрі көрсетіледі. Мәселен, азаматтарды сауықтыру үшін емдеу, дене шынықтыру шаралары, массаж, физиотерапевтік емдеу, калакамера, морал мүйізінен емдік қасиеттері қолданылатын ванналар, фитобар сынды әдістер қолданылады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік шеңберінде жұмыс істейтін орталық қаладан 20 шақырым жерде орналасқан. Қариялар сондай-ақ табиғатқа серуенге шығып, саңырауқұлақ жидек теріп уақыттарын қызықты өткізеді. Демалыстың бұл түрі зейнеткерлердің бәріне бірдей қолжетімді.